Қазақстан саяси науқанда аз уақыттың ішінде сәтті ұйымдастырған ТМД байқаушылар миссиясы референдумға осындай баға берді. Науқанды қадағалауға Әзербайжан, Беларусь, Тәжікстан, Қырғызстан, Ресей және Өзбекстан елдерінен 74 байқаушы келген. Олар өңірлерді аралап, дауыс беру барысын бақылады. Учаскелердегі процесс жақсы ұйымдастырылғанын айтып, жаңа технологиялардың көп қолданылғанына тоқталды. Бастысы дауыс беру әділ өтті дейді. Елде халықтың дауыс беру үшін барлық жағдай жасалған. Референдум өткізуге дайындықты уақыты аз болғанына қарамастан бәрі ойдағыдай болды. Сәтті ұйымдастырылған. Біз ешқандай заң бұзушылықты көрмедік. Көзімізді жұмып, әдейі көрмеген кейіп танытқан жоқпыз. Расымен заңға қайшы әрекет байқалмады.